Барлықтарыңызға қайырлы күн. Менің есімім Зайдуллина Ботагөз Нұрлановна. Мен 1997 жылы Павлодар облысы Екібастұз қаласында дүниеге келдім. Балалық шағым Баянауыл ауданы Сәтпаев ауылында өткен болатын. Атам мен апамның қолында тұрдым. Олардың тәрбиесін алдым. Сол Шадра мектебінде бастауыш мектебін бітірдім. Яғни 1-ден 4-ші сыныпқа дейін оқыдым. Алғашқы ұстазым білімге мені жетелеп, сол кезден бастап өте белсенді оқушы болдым. Үнемі сахнадан кетпейтінмін. Қолыма микрофон алып, ән айтып, дәстүрлі ән айтып, әр ән айтқан кезімде, әр сахнаға шыққан кезімде менің апам шашу шашатын. Жоғарғы сыныптарды Теміртау қаласында оқыдым. Ары қарай өзімнің белсенді өмірімді жалғастырдым. 5-ші сыныптан бастап домбыраға қатысып, дәстүрлі әнге ары қарай жолдама алдым. Көптеген республикалық, облыстық, аудандық, қалалық жарыстарға қатысып жүлделі болдым. Жалпы барлық сабақтардан үздік болсам да, ағылшын тілін мүлде ұнатпайтын едім. Ағылшын тіліне деген қызығушылығым тек 9-ші сыныпта басталды. Оған ықпал еткен менің мұғалімім, ағылшын тілі ұстазым. Содан кейін көптеген курстарға қатысып, ата-анамның қолдауымен ағылшын тілі деңгейімді көтеріп, өзімнің кәсіби мамандығымды таптым. Мектеп кезінен өте белсенді болдым. Кейін 11-ші сыныпта аяқтағаннан кейін өзіміздің Қара Шаңырақ Қарағанды ұлттық университетіне оқуға түсіп, сол жерде өзімнің волонтерлік қызметімді ары қарай жалғастырып, өте керемет, бақытты күндерді өткіздім. Экспо, біз біргеміз, English for жастар сияқты волонтерлік жобаларға қатысқан болатынмын. Ол жерден мен адамдармен араласуды, команда болып жұмыс істеуді, сонымен қатар өте көптеген құндылықты маған көрсеткен тәжірибе жинақтаған болатынмын. Менің кәсіби жолыма, кәсіби қызметіме сол кезде жинаған тәжірибелерім өте қатты көмектесті. Қазіргі таңда Бұқар Жырау ауданы, Ботақара кенті, Юрий Гагарин мектебінде ағылшын тілі мұғалімі болып қызмет атқарамын. Сонымен қатар IELTS маманы болып табыламын. Мен үшін ең маңызды өмірлік құндылықтар ол отбасы, адалдық, білім және үздіксіз даму. Отбасым маған шабыт пен қуаттың негізі болып табылады. Адалдық барлық нәрсенің тірегі деп білемін. Өзім алған білімді, тәжірибені басқалармен бөлісу, оларға үйрету, бойына сіңіру бұл менің өмірлік миссиям болып табылады. Сондықтан әрбір ісімде пайдалы болуға, қоғамға, ортаға өзімнің ықпалымды тигізуге тырысамын.